Mihrab.kz İslam Ақпараттық Ағарту порталы ұсынады. İmam Әл-Қудуридің Мұқтасарул-Қудури кітабы бойынша дәрістер жинағы. Ұстаз Ерғали Алпысбай. Он сегізінші дәріс. Намаздың мустахап уақыттары. Әлхамдулиллахи Роббил Аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Аллахумма аллимна ма янфауна ва анфа'на бима аллямтана иннака аля кулли шейин кадир. Аллахумма ла сахла илля ма джаалтаху сахла ва анта таджаалу лхазна иза шиъта сахла амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хурметті бауырлар, Мұқтасарул Қудури кітабы бойынша фиқ сабағын жалғастырамыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 5 уақыт намаздың мустахаб уақыттары. Біз өткен сабақта 5 уақыт намаздың әр қайсының кіретін және шығатын уақыттарын айттық. Мысалы, таң намазы таң атқан уақытта басталады дедік, және күн шыққанға дейін жалғасады дедік. Күннің төбесі көрінген кезде таң намазының уақыты шығады дедік. 5 намаздың уақыты күн ауған кезде басталады, әр заттың көлеңкесі өзінен 2 есе ұзарған кезде шығады дедік. Асырдікі, асырдың уақыты әр дененің көлеңкесі өзінен 2 есе ұзарған кезде кіреді, және күн батқанға дейін жалғасады дедік. Күн батқан кезде асырдың уақыты шығады. Шам намазы күн батқан кезде кіреді, және күн батқаннан кейін күн батыста пайда болатын қызыл сәуле шапақ жоғалғанға дейін жалғасады дедік. Шапақ кеткен кезде шамның уақыты шығады. Және осы қызыл шапақ, яғни күн батқаннан кейін пайда болатын қызыл сәуле кеткен кезде, жойылған кезде құптаның уақыты кіреді дедік, және таң атқанға дейін жалғасады дедік. Міне, әр намаздың кіретін және шығатын уақыттары айтылды. Бұлар осы уақыттарда намаздың оқылуы тиіс болған уақыттар. Осы уақыттарда намаз оқылса, намаз дұрыс болып есептеледі, және жауапкершілік мойнынан түседі. Қосымша, осы уақыттарға қосымша, намаздың кіретін және шығатын уақыттардың аралығында намаз оқу сауабы көбірек болатын уақыттар бар. Ондай уақыттарды мустахаб уақыттар деп атайды. Мысалы, таң намазының кіретін және шығатын уақыты бар. Бірақ кіретін және шығатын уақыттың аралығында белгі бір уақытта егер таң намазын оқитын болса, сауабы көбірек болады. Бесін намазы да, асыр намазы да сол сияқты. Шам намазы да және құптан намазының, әр намаздың өзінің мустахаб уақыттары бар. Міне, бүгінгі сабағымызда осы намаздың мустахаб уақыттарына тоқталамыз. Ва юстахаббул исфару бил фаджри. وَيُسْتَحَبُّ الْإِسْفَارُ Мустахаб боп табылады «Әл-Исфару» «Білфәджір» таң намазын дала ағарған кезде оқу. Таң атқан уақытта баршамызға белгілі, таң атса да дала әлі қараңғы болып тұрады. Бұл уақытта таң атқаннан кейін дала қараңғы болып тұрса да таң намазын оқи беруге болады. Бірақ таңның жарығы күшейіп, дала ағара бастаған уақытта және алдыңда, жан-жағында жатқан заттар көрінетіндей дала ағарған кезде таң намазын оқу мустахаб болып табылады екен. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Таң намазын дала ағарған кезде оқыңдар, сол уақытта оқылған намаздың сауабы көп болады деген. Осы хадиске байланысты біздің мәсхабымыздың ғалымдары таң намазын дала ағарған уақытта, қараңғы уақытта емес, таң намазын дала ағарған уақытта оқу мустахаб деген. Енді бұл жерде мән беру керек мына нәрсеге. Күн шығуға тақап оқу дұрыс емес. Мустахаб уақытта оқыған болып есептелу үшін таң намазын
дала ағарған уақытта оқимыз және оқып біткеннен кейін тағы да бір таң намазын оқитындай уақыт қалдыру қажет. Яғни таң намазын оқыған кезде дәретіміз дұрыс болмай қалып, таң намазын тағы да қайтадан оқитындай бір жағдайға келетін болсақ, сол таң намазды қайтадан оқитындай мүмкіндік болатындай уақыт қалдырып, дала ағарған уақытта оқу мұстахап болып саналады. Сол себептен күннің шығуына тақап оқу емес бұл жерде. Дала ағарған уақытта, күн таң ағарған уақытта таң намазын оқып, және кейін тағы да бір таң намазын оқитындай уақыт қалдырып, осындай есеппен оқу мұстахап болып есептеледі. Келесі, «Вал ибраду би зухри фи сайфи ва тақдимуха фи шитаи». Вал-ибраду биз-зухр. Бесін намазын күннің ыстығы қайтқан кезде оқу сүннет. Фис-сайф, әрине жазда. Жазғы уақыттарда бесін намазын күннің ыстығы қайтқан кезде оқу мұстахап. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар. Бесін намазын күннің ыстығы қайтқан кезде оқыңдар, себебі түскі уақыттағы ыстық ол тозақтың алауынан пайда болған ыстық деген хадисі бар. Осы хадиске байланысты жазды күндері ыстық жерлерде бесін намазын күннің ыстығы қайтқан уақытта оқу мұстахап болып табылады. Ва тақдимуха фи шита. Ал қыстың кезінде болатын болса, қыстың мезгілінде бесін намазын керісінше, бесін намазын уақыты кірген кезде оқу мұстахап. Тағжилуха. Бесін намазын уақыты кірген кезде ертерек оқуға асығу қыстың мезгілінде мұстахап болып саналады. Демек, бесін намазының мұстахап уақытына қатысты екі жағдай бар. Жаздың күндері, күн ыстықтарда бесінді күннің ыстығы қайтқанға дейін кешіктіріп оқу мұстахап болса, қыстың уақытында, қыстың мезгілінде керісінше бесін намазының уақыты кірген кезде ертерек оқу мұстахап болып есептеледі. Ва тахирул асри ма лам татагайяри шамсу. Ва тахирул аср. Аср намазында кешіктіріп оқыған мұстахап. Уақыты кіргенде дереу емес, уақыты кіргеннен кейін кішкене кешіктірген мұстахап. Қай уақытқа шейін кешіктіру? Мәлім татағайяри шамсу. Күннің түсі өзгеріп кетпегенге дейін. Күннің түсі өзгеріп кетпегенше асырдың уақытын, асыр намазының оқылуын кешіктірген мұстахап. Күннің түсі өзгеріп кетпегенше дегеніміз не? Күн батысқа қарай жақындаған сайын күннің сәулесі өзінің жарығын, күннің сәулесінің жарығы әлсірей бастайды. Батысқа қарай жақындаған сайын. Батуға қатты жақындаған кезде күннің жарығы өзінің қуатын жоғалтып алады. Яғни, мысалы, түскі уақыттарда күнге көзбен қараған кезде көзіміз ашып, жұмылып, күнді қарай алмаймыз. Ал күн батуға жақындаған кезде керісінше күннің осы жарығы өзінің қуатын жоғалтты да адам емін-еркін күнге қарай алатындай болады. Міне, күн батуға жақындаған кезде күннің түсі өзгереді. Яғни адам күнге қараған кезде оның жарығы бұрынғыдай қуатын жоғалтып алған және көзі ауырмай күнге қарай алады. Міне, осы күннің түсі өзгермегенше асыр намазын кешіктіру мұстахап болып саналады. Яғни күннің түсі өзгермегенге дейін асыр намазын оқып қоюымыз қажет болады. Ал егер күннің түсінің өзгеруіне дейін жеткізсек, және күннің түсі өзгеріп кеткеннен кейін асыр намазын оқитын болсақ, ол уақыт мәкрух уақыты болып табылады. Демек, асыр намазын күннің түсі өзгермегенге дейін кешіктіріп, сол өзгермегенше оқып алу мұстахап болып есептеледі. Ва тағжилул мағриби. Келесі намаз
Şam namazı. Şam namazını kay vakta okuğan müstahap? Ta'cilul mağrib. Şam namazının vakti kırgen kezde, yani kün batkan kezde derev keşiktirmey şam namazının alğaşkı vaktinde okup alu müstahap bolup esepteledi. Ve ta'khirul işai ila ma qabla sulusul leyli. Al endi kuptan namazına keletin bolsak, kuptan namazının müstahap vakti ta'khirul işa, kuptan namazının keşiktirip oku, kay vaktka deyin İlâ mâ qabla sulusil leyli. Tünnün alğaşkı üçten bir bölüge ayaqtalmağanğa deyin keşiktiru müstahap bolıp esepteled. Jalpı qalımdarımız tündü üçke bölüp qarasırat. Alğaşkı bölüge, ortanğı bölüge, jene tünnün soñğı bölüge dep. Kupta namazın alğaşkı bölüginde, alğaşkı tünnün alğaşkı bölüginde vaqtı kirgenden keyin alğaşkı tünnün bölüge çıkpay jatıp şığuğa az kalğanğa deyin keşiktirip okuğan müstahap bolıp sanaladı. Bırak kuptan namazın okup ayaqtağan kezimizde tünnün alğaşkı bölüge şığıp ketpeği tiyis. Tünnün alğaşkı bölüge şığıp ketpegenşe tünnün ortası bolmağanşa kuptan namazını okup oyatın bolsak, onda müstahap vaqtta okuğan bolıp esepteleriz. Jalpı, ğalımdarımız bul vaqtta kısqa qatısta vaqt dep ataydı. Kısqa qatısta. Qıs mezgiline qatısta. Sebebi qıs mezgilinde tün uzarat. Kün qısqarat. Sonuqtan tün uzaq bolğandıqtan kuptan namazın tünün alğaşkı 3 tünün alğaşkı bölüge şığıp ketpegenşe keşiktirip okuğan müstahap dep esepteledi. Al eger jazdın kündere bolatın bolsa, jazdın kündere tün kısqa bolğandıktan kuptan namazın ertelik okuğan abzal deydi, müstahap deydi. Sebebi tünün vaqtı kısqa bolğandıktan eğer namazda, kuptan namazın, cemaatın okudu, tünün üçten bir bölüğüne deyin keşiktiretin bolsa, cemaat azayıp kaladı. Sol sebepten de, jazgı mezgilde kuptan namazın ertelik okuğan, vaqtı kirgenden keyin okuğan abzal bolsa, kıstın vaqtında, yani tünün vaqtı uzak bolgan kıstın mezgilinde kuptan namazın tünün alğaşkı bölümünün soñğı vaqtlarına deyin keşiktirgen müstahap bolıp esepteledi. Ve yustahabbu fil vitri. Vitr namazın kay vaqtta okuğan müstahap. Ve yustahabbu fil vitri. Ötür namazın mına vaqtta okuğan müstahap bolıp sanaladı. Liman ya'lafu salatel leyli. Tüngi kulçuluktı adet kılgan kisi üşün. Tüngi kulçuluktı, yani kuptan namazının okup bolğandan keyin tünde nafil ğibadat, kulçuluk okuwdı, orındawdı adet kılgan kisi üşün vitr namazın oku müstahap bolıp tabıladı. Au yuakhiral vitra ila akhiril leyli. Vitr namazın tünnün soñğı bölügine deyin keşiktirgen müstahap bolıp sanaladı. Tüngi kulçulukta, yani tahaccüd namazın adet kılgan kisige vitr namazın tünnün soñğı bölügine biz jaña ğalımdarımız tündü üç bölükke bölet dedik. Tünnün alğaşkı bölügü, jene tünnün ortası, jene tünnün soñğı bölügü. Yani vitr namazın tahaccüd namazın okuda adet kılgan kisi üçün tünün soñğı bölügünde okuğanı müstahap bolıp sanaladı. Fein lem yesik bil intibahi. Al eger namaz okuşu kisi fein lem yesik senimde bolmasa bil intibahi tünde turatındığına, yani tünde kulçulukka turatındığına senimde bolmasa
Avtara qoblan nevmi yuqtamay turup vitr namazını okup aladı. Demek kıskartıp aytatın bolsa kimde kim tüngü kuşluqtı, tahajjud namazdı okuda adet kılatın bolsa jene tünde tıratındığına özüne senimde bolatın bolsa vitr namazın tünnün sonu bölgünde okuğanı mustahab bop tabuladı. Al eğer kimde kim tünde tıratındığına senimsiz bolatın bolsa onda kutta namazını okup olgandan kiyin yuqtamay turup, jatpay turup vitr namazını okup alganı jaqsı. Kürmetli bağırlar, olsun men bugün sabahımızda tamamdayız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.